Армыста 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санғызы. Мемлекет башысы Армения премьер-министрі Никол Пашинянмен телефон арқылы сөйлесті. Қасым Жомарт Тоқаев пен Никол Пашинян екі жақты сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық ықпалдастықты одан әрі нығайту перспективаларын талқылады. Қазақстан президенттің биылғы сәуір айында Арменияға жасаған ресми сапары барысында жоғары деңгейде қол жеткізілген уағдаластықтарды сапалы жүзеге асыру мәселесіне ерекше назар аударылды. Тараптар өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасты. Мемлекет басшысы бүгін сондай-ақ ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаровты қабылдады. Президентке аграрлық саланы дамытудың биылғы 9 айдағы қорытындысы баяндалды. Министрдің айтуынша бүгінде егіннің 98% жиналды. 25 миллион 200 мың тонна астық бастырылған. Орташа өнімділік әр гектардан 15,5 центнерді құрайды. Диқандар 1,2 миллион тонна қант қызылшасын жинамақ. Бұл рекордтық көрсеткіш. Сонымен қатар жем-шөп түрлерін де көптеп жинау жоспарланып отыр. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес егін егу және жинау науқанын қаржыландыру көлемін ұлғайту шаралары қолға алынған. Биыл осы мақсатқа алғаш рет 5% мөлшерлемемен 580 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 есе көп. Сондай-ақ биылғы 9 айда 796 мың тоннадан астам ет өндірілген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 4,5% артық. Сүт өндіру көлемі 4,2% өсіп 2,8 миллион тоннаны құраған. Ауыл шаруашылығының өнімі 111,5% жетті. Соның ішінде өсімдік саласы 117%. Бұл нәтижеге көктемгі егіс және егін жинау жұмыстарына қаржыландырудың уақытлы болуы арқасында қол жеткізілді. Бұған дейін бұл сома 140 миллиард теңгеден аспаған. Ал ағымдағы жылы жеңілдеткен қаржыландыру 3 есеге ұлғайтылып 580 миллиард теңгені құрады. Бұл фермерлерге барлық агротехнологияларды сақтауға және жоғары өнім алуға мүмкіндік берді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Санжар Жаркешевті қабылдады. Кездесуде биылғы жұмыстың қорытындысы туралы есеп берілді. Қазір Алматы Байсерке Талғары газ құбырының екінші желісі, сондай-ақ Алматыдағы екінші және үшінші жылу электр орталықтарының газға арналған инфрақұрылымын жасақтау жұмыстары аяқталды. Бұдан бөлек Талдықорған Үшарал магистральды газ құбыры салына бастады. Өзбекстанға газ тасымалдау көлемін ұлғайту үшін Орта Азия орталық жүйесін жаңғырту бойынша дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Ел экономикасындағы тауарлы газды тұтыну көлемінің еселеп артуын ескере отырып, аталған саланың геологиялық барлау жобаларын жүзеге асыруға шетелден инвестиция тартылған. Бұл іске Шеврон сынды компаниялар атсалысып жатыр. Кездесу соңында президент жылыту маусымында халықты және экономиканы газбен тұрақты қамтамасыз ету, саланы реформалауды жалғастыру, газ тасымалдау жүйесінің қуаттылығын арттыру бойынша бірқатар тапсырма берді. Елде алдағы уақытта жаңа мамандықтар, атап айтқанда атом электр станциясының жұмысшылары, жасанды интеллект, блокчейн технологиясы мен IT-дизайнер мамандары пайда болады. Осылайша жаңа жұмыс орындары ашылады. Бұл туралы үкімет сағатында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі мәлімдеді. Жиында еңбек нарығын дамытудың және елдегі кадрлық әлеуетті нығайтудың өзекті мәселелері сөз болды. Мәжіліс депутаттары мен жауапты ведомство басшылары саладағы проблемалар мен оларды шешу жолдарын талқылады. Еңбек нарығын тиімді басқару тұрақты экономикалық дамуда және азаматтардың әл-ауқатын арттыруда негізгі рөл атқарады. Бүгін үкімет сағатында 2030 жылға дейін 3,8 миллион жаңа жұмыс орнын құру көзделді. Сондай-ақ саладағы мәселелер талқылау барысында жастар арасындағы жұмыссыздық проблемасы да айтылды. Биыл елдегі жоғары оқу орындары шамамен 74 мың, ал колледждер 143 мың жаңа студентті қабылдады. Бірақ оқуын аяқтаған бойда олардың бірден жұмысқа орналасуы екіталай. Былтырдың өзінде колледж түлектерінің 40% ғана өз мамандығы бойынша қызметін бастаған. Үкімет сағатында алғаш болып мәжіліс депутаты Дания Еспаева осы мәселені талқыға салды. Ерекше алаңдаушылық тудыратын жастардың жұмыссыздығы. Бұл проблема еңбек нарығының жастардың жыл сайынғы 3 мыңнан астам болжамды ағыны есебінен қиындайтын болады. Проблемалар білім беру жүйесінен еңбек нарығына көшу сатысында басталады. Мұнда жастар білім беру арқылы не өз дағдыларын жетілдірмейді, не жұмыс орналасу арқылы тәжірибесі жиналмайды.
Жалпы бұған дейін мемлекет башысы жауаптыларға техникалық және кәсіптік білім беру жүйесін дамытуды тапсырған еді. Сәйкесінше технологиялық колледждерге серпін беру жолға қойылды. Бұл тұста грант мәселесі тағы бар. Кадр даярлаудағы негізгі нәтижелердің бірі түлектерді жұмыспен қамту. Бүгінде бұл көрсеткіш 79% құрайды. Оған қоса бітірушілердің 18% жоғары оқу орындарына түскен және әскери қатарына шақырылғандар. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында жастарды сұранысқа ие мамандықтармен 25 жылға дейін 100% тегін қамту көзделген. Кадрларды озық даярлау моделі арқылы еңбек нарығының болашақ қажеттіліктеріне және технологиялық өзгерістерге сәйкес келетін мамандарды дайындауға 25 жылы мемлекеттік тапсырыс көлемін 155 мыңға дейін, оның ішінде техникалық мамандықтарға мемлекеттік тапсырыс көлемін 70%-ға дейін көбейту көзделіп отыр. Я, уақыт бір орында тұрған жоқ, заман дамып, қазір цифрлық дәуір келді. Сәйкесінше қызмет түрлерде платформалық режимге көшкен. Демек, алдағы уақытта жаңа мамандықтар пайда болып, мүлде қажет етпейтін қызметтер жойылады. Үкімет сағатында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі елдегі сұранысқа ие болатын жаңа мамандық атауларын тізді. Ал жойылуы мүмкін мамандықтардың арасында офис хатшысы мен хатшы-машинист бар. Яғни азаматтардың тек қара күшін пайдаланатын жұмыс қажет болмауы мүмкін. Еңбек министрі өз сөзін осылай қысқа қайырды. Жаңа кәсіптер пайда болады. Оның ішінде ұшқышсыз ұшу аппаратының операторы, робототехника операторы, робототехника технигі, 3D басып шығару операторы, сандық жобалаушы, виртуалды жобалаушы, жұмысшыларды оқытуға арналған нақты өнеркәсіпті үш модельдеу, маманы виртуалды тупылғысы, жөндегі маман, блокчейн технологы, жасанды интеллект әзірлеу және енгізу жөндегі инженер, сандық аватарларды жасаушы, айыз салу және пайдалану жөндегі мамандар. Үкімет сағатында еңбек нарығын дамытудың және елдегі кадрлық әлеуетті нығайтудағы мәселелер күн тәртібінде болды. Мұндағы басты тақырып жұмыссыздықты жою. Дегенмен алдағы 5 жылда 4 миллионға жуық жаңа жұмыс орнын құру жоспарда бар. Осылайша мәселе кезең-кезеңмен шешілуі тиіс. Альмира Оразбай, Руслан Алиев, 24 кезет. Еліміздегі активтерді қайтару шаралары жөнберінде арнаулы мемлекеттік қордағы 177 миллиард теңгемен толықтырылды. Бұл туралы бас прокуратура хабарлады. Өткізілген мүліктердің ішінде екі вилла, әкімшілік ғимарат, тұрғын үй, пәтер, жер телімі және екі автокөлік бар. Осы бағыттағы жұмыстар жалғасып жатыр. Қайтарылған барлық қаражат елдің әлеуметтік және экономикалық жобаларын іске асыруға жұмсалады делінген ресми жазбада. Оралда сұйытылған газ тапшылығын жою үшін қосымша көлемде газ бөлу қарастырылып жатыр. Жергілікті билік энергетика министрлігіне осындай сұраныс жіберген. Өйткені Атырау мұнай өңдеу зауыты 25 қазанға дейін жөндеуге жабылғандықтан өңірді газбен толықтай қамту мүмкін болмай отыр. Естеріңізге сала кетейік, 15 күн бұрын облыс әкімдігі жергілікті зауыттың өніміне толық көшіп, қазаннан бастап газ тапшылығын жоямыз деген еді. Алайда қазір газ құю бекеттерінде кезек сейілер емес. Рашков кенішіндегі зауыт күніне 220 тонна сұйытылған газ шығаратынын айтып кету керек. Оның 120 тоннасы жергілікті тұтынушыларға қалса, 100 тоннасын көрші Атырауға жөнелтіп жатыр. Ал батыс Қазақстан облысына тәулігіне 150-170 тонна пропан қажет. Жиырма бесіне дейін бізде осындай жағдай туындауы мүмкін. Қосымша көлем туралы қазіргі уақытта енді шешілетін болады деп ойлаймын. Сәйкесінше осы сұраққа айналсамыз. Барлық осы Атырау мұнай өңдеу зауытына баратын біздің субъектілер қазір Шымкентке барып отыр. Сәйкесінше осыған байланысты бізде логистикамен кішкене қиындықтар туғызуда. Енді сол соны болдырмау мақсатында қазіргі уақытта осы жұмадан бастап бізде деген мына конденсат зауыты бар ғой, содан мына Батыс Қазақстан облысының нарығына кемінде 5000 тонны жанар жағармай жіберуге біз келістік. Қарағанды облысының Саран қаласында 77 көп қабатты үйде жылу жоқ. Оған жаңа жылу орталығының әлі қалыпты параметрлерге келмеуі себеп. Ал өңірде ауа райы күрт суып кетті. Әзірге үйлер уақытша ескі қосымша желілік қазандықтарға қосылып жатыр. Қаладағы ахуалды тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндайды.
Жаңа жылу орталығы қаладағы тұрғын үйлердің 80% жылытуы керек болатын. Алайда мұндағы автоматты қондырғылар әлі қалыпты параметрлерге келмеген. Осыған байланысты үйлерді аулада тұрған ескі желілік қазандықтарға шұғыл қосып жатыр. Егер орталық қазандық дайын болмаса, не үшін бұрынғы жылыту нысандарынан баспаналарды ағытып тастады, дейді қала тұрғыны Эльвира Глухих. На прошлой неделе, да. Орталық қазандықты қашан қосатыны белгісіз. Олар келді де мына желілік қазандықтан үйлерді ағытып тастады. Құбырларын біз өзіміз сатып алған кейбір жабдықтарын түгел алып тастады. Осындай жағдай болып қалуы мүмкін екенін біле тұра жайбарақат жүргендеріне таңмын. Қазір қаладағы 91 көп қабатты үй желілік қазандықтармен жылтылып тұр. Қалған 77 үйдің тұрғындары күздің қара суығында пәтерлерінде дірдек қағып отыр. Кейбір көшелерде тіпті желілік қазандық та жоқ. Енді қажет болмайды деп жабдығын иелері бұзып тастаған. Осындай жағдайға тап болған Жәкенов, Зимин, Шкалов және Женс көшелеріндегі екі қабатты үйлерде тұратын 100-ден астам отбасы енді не істерін білмей отыр. Видите, люди вышли, елдің барлығы далаға шығып кетті. Күннің көзіне шылынып жүрміз. Үйде отыру мүмкін емес. Бірінші қазаннан береміз деген жылуы әлі жоқ. Балалары бар отбасыларға тіпті қиын. Қазір пәтерлері салқын тұрғындар электр жылытқыш қосып отыр. Бірақ тұтынылған электр энергиясы үшін төленетін ақы қайта есептеледі. Людмила Косек кішкентай баласы болғандықтан электр жылытқышты күндіз-түні сөндірмей отырмыз, дейді. Вот получается у нас батарея. Батареялар мұздай болып тұр. Үйдің іші қатты суып кетті. Міне терезенің өзі буланып жатыр. Балам суық тиіп ауырып қалды. Жылу маусымына ертерек қамданған кезде қалада мұндай жағдай болмаушы еді. Жаңа жылу орталығы қаладағы 168 көп қабатты үйлер мен әлеуметтік нысандарды жылытуы тиіс. Мұндағы қазандықтар қажетті температураға дейін қыздырылған соң барлық үйге жылу беріледі, дейді қала әкімі Еркін Баулықов. Орталық қазандық жұмыс істеп жатыр. Режимнен алатқа шығайын деп шығып жатырмыз. Критичный жағдай емес. Бұл жаңадан салынған котельный, жаңа оборудование. Бүкіл қазір күнде көріп тұрсыз, бүкіл специалистер бар, пусканаладчиктер де бар. Осында көмектесіп жатыр бізге. Үйретіп жатыр, қалай істеу керек, қалай жұмыс істеу керек осындай. Саран қаласындағы жылу орталығының құрылысы 13 жылға созылған еді. Сағызша созылған құрылыс биыл біткен кезде тұрғындар қатты қуанды. Алайда соңғы жағдай қуанышымызды күмәнға айналдырды, дейді жұртшылық. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, 24 кезет. Биыл Шымкентте 30 шақырымға жуық жылу құбыры ауыстырылды. Нәтижесінде ішкі орамдық және магистралдық желілердің тозу көрсеткіші 37%-дан 35%-ке дейін төмендеді. Бұл туралы қаланы жылумен қамтып отырған кәсіпорынның бас инженері мәлімдеді. Айтуынша, жаңғырту жұмыстарына республикалық және қала бюджетінен барлығы 4 миллиард теңге бөлінген. Жалпы жылу маусымы алдында 800 шақырымнан асатын желілер гидравликалық қысымдаудан өткізіліп, 137 жерде анықталған ақау жөнделген. Қазір мамандар құбырларды суға толтырумен айналысып жатыр. Сонымен қатар тұтынушылардың қордыланған қарызын өндіруге кірісті. Бюджеттік мекемені қоса есептегенде борышкерлердің 641 миллион теңгеден асатын қарызы бар. Жылу жүйелері бойынша 2107 үй бар. Қалада көп қабатты үй бар. Соның қазір 2090 үйін олар ақтысын алды. 211 бізде бюджеттік құрылым бар, оның 190 үші жылға дайындық актілерді алды олар. Семейде жол апаты екі есе көбейген. Жыл басынан бері 544 жол көлік оқиғасы тіркелді. Тәртіп сақшылары ақпараттық түсіндіру жұмысын жиі жүргізеді. Соған қарамастан қайғылы жағдай азаймай тұр. Семейдегі әріптесім Рүстем Қайратұлы жалғастырады. Семейліктердің айтуынша, Бостаев атындағы көше жаяу жүргіншілер үшін қауіпті. Арнайы белгі болғанымен ол қараңғыда көрінбейді. Қатты келе жатқан көлік адамды байқамай қалады, дейді тұрғындар. Жол апаты жиілегеннен кейін бір жерге жүргіншілерге арналған тетігі бар бағдаршам орнатылған. Жолдағы қауіпсіздікті сақтамаудың арты қайғылы жағдайға әкелетіні анық. Семейде өткен аптада дәл осы жаяу жүргіншілер жолағында 21 жастағы қыз көлік астына түсті. Ол оқиға орнында тіл қатпай кетті. Жыл басынан бері өңірде 544 жол апаты тіркелген. 681 адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға түссе, 68 азамат қайтыс болды. Авариядан кейін болып жатыр. Оған шын свет те жанбайды. Ән жерінде бар, мін жерінде жоқ. Очень слабый. Все бракованный. Мына машинадар біреу өтеді, біреу тоқтайды, біреу тоқтамайды. Қанша кісілер осылай? Өзімнің көршімде үлкен кісі бір осындай неге ұшырап жарты жылдай ауырып больницада жатты. Сол светофорларды орнату керек. Келесі жолы бұндай келеңсіз жағдайлар орын алмау үшін енді ол ата-аналардың қайғылары қаншама. Тәртіп сақшылары түсіндіру жұмыстары үнемі жүргізіледі, дейді. Алайда жол көлік оқиғаларына қатысты статистика көңіл көншітпейді. Жыл басынан бері Абай облысында 213 мың жүргізуші әкімшілік жазаға тартылып 2 миллиард теңгеден астам айыппұл салынған.
жол көлік оқиғалары алдын алу және болдырмасын мақсатында мотоцикл құралдарын қауіпсіз басқару және сол жол қозғалысы ережелерін сақтау бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Абай облысы полиция департаментінің мотоцикл жүргізушілерін және жол қозғалыс ережелерін сақтау, жылдамдық режиміз аспауға, қауіпті маневрлерді аулақ болуға және жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін мотоциклді қорғаныш шлемімен басқаруға шақырады. Елімізде жылына 2000-ға жуық адам жол үстінде көз жұмады, сондықтан жол ережесін ескерген жөн, дейді полиция қызметкерлері. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 KZ, Семейден. Шымкентте 5 бірдей құрылыс компаниясы өкілдерінің салықтан жалтару әрекеттері әшкере болды. Прокурорлық тексеріс кезінде олар жалған шот фактура жасап, 6,4 миллиард теңгеден асатын табысын жасырған. Осыған қатысты қылмыстық іс қозғалып, құжаттар экономикалық тергеп тексеру департаментіне жолданды. Ал мемлекетке келтірілген залалды өндіру мақсатында сот қарауына 4 талап арыз берілген. Жергілікті атқару органының 17 лауазымды тұлғасы жұмысына салғырт қараған үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Біз тексеріспен 2022-2024 аралығын қарадық. Сол осы жылдары аралығында жасалған заңбұзушылықтар. Сол 5 компанияға бірақ мақсат жаңа салықты төлемеу, салықтан жалтару. Бұл күрделі мәселелердің бірі болғандықтан тексеріс жалғасады. Бұл жұмыс әрдайым басшылық құрамынан бақылауында болады. Ақыштан есірткіні пошта сәлемдемелері түрінде тасымалдағандар ұсталды. Жедел іс-шаралардың нәтижесінде Алматы, Петропавл, Семей, Көкшетау, Шымкент және Өскемен қалаларында халық тұтынатын тауарлар түрінде жасырылған есірткі заттар бар пошта жөнелтілімдерін алған 10 адам ұсталды. Нәтижесінде шамамен 8 келі марихуана және 15 келіге жуық гашиш майы тәркіленді. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Күдіктілер қамауға алынды. Жыл басынан бері агенттік пен есірткі айналымы фактілері бойынша 93 қылмыстық іс тіркелген. Заңсыз айналымнан 52 келі есірткі тәркіленді. Оның ішінде гашиш 7,8 келі, марихуана 4,8 келі. Израиль әскері Ливанның солтүстігіндегі Аиту қаласын әуеден соққылады. Қызыл крест мәліметі бойынша соның салдарынан 18 адам қаза тауып, тағы 4-ті жарақат алған. Бұған дейін еврей елінің әскерилері негізінен көрші елдің оңтүстік аудандарын Бек Алхабы мен басқаласы Бейрутты әуеден шабуылдап келген. Бұл жолғы соққа кезінде Хизбулла ұйымының жоғары лауазымды өкілдерінің бірі нысанға алынған болуы мүмкін. Ал Израиль тарабы Ливан аумағына 300 зымыран ұшырылғанын хабарлайды. Олардың барлығы да көкте атып түсірілген. Бүгін Люксембургте өткен Еуроодақ елдері сыртқы істер министрлерінің кездесуінде талқыланған негізгі мәселелердің бірі таяу шығыстағы қақтығыс пен Израильдің Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік күштеріне жасаған шабуылы. Еуропалық одақ өкілдері бұл шабуылды қатаң айыптап, Израиль билігін аймақтағы атысты тез арада тоқтатуға шақырды. Тақырыпты тілшіміз Жанат Айрын жалғастырады. Ливандағы Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік күштеріне Израильдің шабуылдары мүлдем қабылданбайды, деді Еуроодақ дипломатиясының басшысы Жозеп Борель. Таяу шығыстағы соңғы оқиғаларға оның ресми жауабы осындай. Жозеп Борель Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік күштері ұйымының бас хатшысына ғана емес, қауіпсіздік кеңесіне бағынатынын баса айтып, Израиль билігін Антонио Гутерришке шабуыл жасауды тоқтатуға шақырды. Кеше түнде ұзақ сағаттық талқылаудан кейін Еуроодақтың 27 елі Ливандағы Юнифел бітімгершілік күштерін қолдау туралы мәлімдемені қабылдауға келісті. Олардың барлығы шабуылдарды тоқтатуды талап етуде. Бұл миссияға Еуроодақтың көптеген өкілдері қатысуда. Олардың жұмысы өте маңызды. Біріккен ұлттар ұйымы күштеріне шабуыл жасауға мүлдем жол берілмейді. Борельдің берік ұстанымын Люксембургке Еуроодақ елдері сыртқы істер министрлері кеңесінің отырысына қатысып отырған барлық әріптестері қолдады. Олардың арасында Нидерланд, Испания және Францияның сыртқы істер министрлері бар. Бүгін Еуроодақ елдерінің сыртқы істер министрлері қорытынды мәлімдеме қабылдап, таяу шығыстағы жағдайға қатысты өз шешімдерін жариялайды деп күтілуде. Жанат Ерін, Жомарт Ахметов, 24 KZ, Люксембург.
Еліміз гендерлік теңдік жөніндегі жаһандық рейтингте 146-ды елдің ішінен 76-шы орынды алып отыр. Әйелдер теңдігі мәселесінде Орталық Азия елдері ішінен көшбасшы саналғанымызбен, биыл былтырға қарағанда әлемдік рейтингте 14 сатыға төмен сырғыдық. Бұл туралы орнықты даму саласындағы ұлттық мақсат міндеттердің іске асырылуына мониторинг жүргізу жөніндегі парламенттік комиссияның отырысында айтылды. Жиынға төрағалық еткен сенат спикері Мәулен Әшімбаев Қазақстан гендерлік теңдікті қамтамасыз ету жөніндегі халықаралық келісімдер мен шарттардың іске асырылуына баса мән беретінін айтты. Статистикаға сүйенсек, биыл мемлекеттік қызметтегі әйелдердің үлесі 56%-ға жетті. Шағын және орта кәсіпкерлік саласындағы әйелдердің үлесі 50.4%. Алайда басшы лауазымдарындағы нәзік жандылардың үлесі өзге дамыған елдерге қарағанда әлі де төмен. Бүгінде ел халқының 51%-дан астамы әйелдер қауымы. Әйелдердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету және олардың әлеуетін іске асыруға жағдай жасау мемлекет пен қоғамның алдында тұрған басты міндеттер. Бұл бағытқа президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев баса мән беріп отыр. Мемлекет басшысының жарлығымен 2030 жылға дейінгі отбасылық және гендерлік саясат тұжырымдамасы өзектендірілді. Былтыр президентіміздің тапсырмасымен тиісті заңдарға тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты жауапкершілікті күшейтетін маңызды заңнамалық өзгерістер енгізілді. Бұл парламент депутаттары үкімет және азаматтық сектордың ауқымды әрі үйлесімді жұмысының нәтижесі екені анық. Еліміздің экономикалық тұрғыдан өсуін басты бағыт қып қойып айтсақ, бұның ішінде осы кәсіпте жүрген қыз-келіншектердің ынтасын көтерумен бірге олардың компетенциясын өсіру, арнайы әйелдер кәсіпкерлерді қолдау ресурстық орталықтарда жасалсын деген ұсыныс болды. Барлық өңірлерде былтырға деген осы ұйымдар жұмыс жасады. Биылдан бастап бұл жаңа деңгейге көшеді деген сұраныс болып жатыр қоғамнан. Жетісу облысы Көксу ауданындағы зауыт қант қызылшасын қабылдауды 10 күнге тоқтатты. Кәсіпорын директор Алтынбек Абатовтың айтуынша, көкөністің тамыр жемісін сақтау алаңында әзірге бос орын жоқ. Бірақ қазір зауыт қалыпты режимде жұмыс істейді. Тәулігіне 2000 тонна шикізатты қайта өңдеуге қауқарлы. Осыған байланысты Ақсу ауданында орналасқан тағы бір кәсіпорын Ескелді, Көксу, Қаратал және Кербұлақ аудандарынан көкөніс қабылдауын бастады. Бүгінде 33 шаруа қожалығы зауытқа 13 000 тонна шикізат өткізді. Қазіргі таңда біз Ақсу зауытына тасып жатырмыз. Тасыған жаңа жол шығынына әр килограмына 5 теңге Ақсу зауыты төліп беріп жатыр. Мемлекеттік субсидия 13 миллиард қарастырылған. Бүгінгі күні жаңағы 46 өтінім түсті. Оның 36 өтініміне бүгіннен бастап 1 миллиардтан астам ақша шаруалардың шоттарына аударылатын болды. Алматы облысында азық-түлік бағасын тұрақтандыруға 5 миллиард теңге бөлінді. Соның 4 миллиард теңгесі айналым схемасына, ал қалған бөлігі тұрақтандыру қорын қалыптастыруға жұмсалды. Облыс бойынша тұрақтандыру қорының барлық кезеңінде 19 түрлі тауардан жасақталған 317 тонна өнім сатылды. Ел бойынша тұтыну тауарлары мен халыққа көрсетілетін қызметтердің бағасы ең төмен өңірдің бірі Алматы облысы, дейді сарапшылар. Онда өткен 9 айдың ішінде баға 3.7%-ға өскен. Қонаев қаласында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары сауда-саттыққа шығатын 2 әлеуметтік сауда павильоны іске қосылды. Алдағы уақытта өңірде тағы осындай 5 павильон жұмыс істей бастайды. 11 000 тоннаға жуық азық-түлік тауарлары алдын ала келісім шарт жасалды. Оның айтып отырғаным 25 жылы маусым аралық кезеңінде овощылардың бағалары күрт өсуі мүмкін деген болжам болады. Әр жылы ортақ бағадан рыночный стоимостан 15% төмен болып бұйырса жеткізілетін болады. Мәскеуде бейбітшілік, достық және келісім фестивалі аясында қазақ мәдениетінің күні өтті. Іс-шара аясында ұлттық биден, домбыра тартудан және ою-өрнек жасаудан шеберлік сабақтары ұйымдастырылды. Тоғызқұмалақ, асық, бес тас ойындары бойынша сайыс өтті. Мереке қазақтың халық әндері кешімен қорытындыланды.
Ресейде ұлттық болмысты сақтап дәстүрді дәріптеп жүргендердің бірі Майра Абдрахманова. Ол бұйылдан бастап балалар мен ересектерге арналған домбыра тарту үйірмесінде мұғалім. Үйренуге ниет білдіргендердің қарасы қалын, дейді ұстаз. Сұраныс өте жоғары болады деп күптебедім. Домбыра сабақтарына келіп жүргендердің арасында тек қазақтар ғана емес, орыстар да бар, белорустар да бар. Тіпті бір отбасынан бірнеше адам сабағыма қатысып жүр. Мәске ұлттар үйінде өткізілген іс-шарада тоғыз құмалақ, асық, бес тас сияқты ұлттық ойындарымыз балаларға көрсетіліп дәріптелді. Дегенмен ересектер үшін де ойын сауық кешіне ұласты. Арамызда Мәскеу қазақ халықтарыменен басқа ұлт өкілдері келіп біздің дәстүрімізді, біздің ұлтымыздың құндылығын көріп, үйреніп жатыр. Біздің тіліміз бен мәдениетімізді тек қана қазақ елі ғана емес, қазақ азаматтары ғана емес, басқа да ұлттың, басқа диаспораның өкілдері келіп, біздің мына өрнегімізге, ойымызға, тілімізге, мәдениетімізге сүйіспеншілікпен қарап, танысуға келіп жатыр. Қызығушылық танытқандарды қазақ ұлттық мәдени автономиясы аптасына бір рет өтетін қазақ тілі мен домбыра сабақтарына тегін қатысуға шақырды. Дана Нұржан, Шахлот Гамиров, Ресейден 24 кезет. Ташкентте Еркеғали Рахмадиев атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясы концерт берді. Рухани кеш достық жыры деп аталды. Түркістан сарайында ұйымдастырылған іс-шараға Қазақтың классикалық туындыларын жетік меңгерген ұлттық аспаптар оркестрі мен еліміздің еңбек сіңірген қайраткерлері қатысты. Олардың арасында белгілі күйші Анар Мұздаханова, әнші Светлана Айтбаева және дирижер Айтқали Жайымов бар. Сондай халықаралық байқау лауреаты мен мәдениет саласының үздіктері өнер керуенінен қалыс қалмады. Кешке Өзбекстанның түкпір-түкпірінен көрермен жиналды. Күмбірлете күй төгіліп, әуелете ән шырқалған концерт мемлекеттік филармонияның бауырлас мемлекеттермен мәдени ынтымақтастықты нығайту мақсатын көздейді. Алдағы уақытта өнерпаздар көршілес басқа да елдерге сапарлап, қазақтың ән жырын насихаттауға ниетті. Ықылас деген керемет, сондай ілтипаттарын, ықыластарын, қошеметтерінен де, көзқарастарынан да сезіп тұрмыз. Шын мәнінде бір бұл өнерге деген үлкен құрметтің, өнерге деген сондай бір үлкен сыйластықтың көрінісі деп ойлаймын. Жоспарлап жүргенбіз өзіміз, осы бауырлас елдерге, осы Ташкенттің, Өзбекстаннан бастап жатырмыз. Концертіміздің аты сол енді достық жыры деп аталады. Енді өздеріңіз көріп жатырсыздар. Сондықтан енді біздің мынау классик композиторлардың күшті шығармаларын алып келдік. Бұл жерде музыкада шекара болмағаннан кейін жалпы әртістер үлкен осындай кәсіби музыкалық деңгейде жұмыс істеп жатқан қызметкерлер, музыканттар тек Азияда емес, шетелдерде, Еуропаларда да және өзіміздің қазақстан өңірлерінде де барлық концерттерімізді беріп жоспарлап жүрміз. Енді ары қарай алла жазса мінекей келесі айдың қараша айында Қытай Халық Республикасына жол ашқанбыз. Петропавлдық жастар «Таза Қазақстан» акциясы аясында тағы бір экологиялық шараға ұйытқы болды. Бұл жылы олар қала орталығындағы саябақты тазалады. Қолына күрек кетпен алған белсенділер демалыс орны аумағын ретке келтіріп, күл қоқыстан арылтты. Осылайша колледж студенттері, жасыл ел жасағының мүшелері мен жастар ресурстық орталығының мамандары халықты тазалыққа шақырып, екі бастаманың басы қасынан табылды. Жалпы Солтүстік Қазақстан облысында «Таза Қазақстан» акциясы басталғалы 500-ден аса шара ұйымдастырылған. Бұл бағдарлама жыл 12 ай жүретін бағдарлама. Қысты күні қар тазаласақ, жазды күні, осындай күзді күні қоқыс тазалаймыз. Сондықтан екі бірдей колледж келіп отыр, бұл жерге колледж жастары, ұстаздарымен және міндетті түрде бұндай іс-шаралар студенттердің сабақтан тыс, сабақтан бос уақытында ғана жасалады. Осы атқа ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан және басқа да әлеуметтік желілерінен көре аласыздар. Сау болыңыздар.